Құрметті әріптестер, отандастар, бүгін біз эпидемияның күрес және Қазақстанның дағдарыстан кейінгі кезеңдегі дамуына байланысты стратегиялық мәселелерді қарайын деп отырмыз. Бүкіл әлемге төніп тұрған қауіп-қатерлер белең алып барады. Бұл жағдайға барлық ел алаңдауда. Бұл вирустың салдары әлемдік экономиканың маңызды жүйелер әсер етіп отыр. Халықаралық валюта қорының сарапшылары қазіргі жаһандық карантинді өткен ғасырда болған ұлы депрессиямен салыстырады. Олардың пікірінше жан басына шаққанда табыс көлемі 170 елде төмендейтін болады. Экономикасы әлсіз елдер көбірек зардап шегетін болады. Сарапшылар үстіміздегі 90-да пандемия мен экономикалық дағдарыстың шарықтау шегі екеуі қатар келеді деп болжам жасап отыр. Өнеркәсіптік өндірістің құлдырауы, екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі кезеңдегі ең төмен деңгейге жетуі мүмкін. Біз тарихта болмаған ахуалға тап болып отырмыз. 20 сәуірде мұнай бағасы бұрын соңды болмаған деңгейге түсіп кетті. Қазір сатушы сатып алушыға төлеуге мәжбүр болып отыр. Нарық теңгерімі бұзылды. Пандемияның соңы өндірістің жаппай құлдырауы жаһандық қаржы дағдарысына ұласады деген болжам бар. Келесі кезең азық-түлік тапшылығы болуы мүмкін. Бұл шиеленістер мен қақтығыстарға әкелуі ықтимал. Жақын арада әлемнің барлық мемлекеттерді бұдан да ауыр сынақтарға тап болады. Мұның бәрі біздің елді айналып өтпейтіні бәрімізге анық. Кейбір сарапшылардың болжауынша бұл күрделі кезең әлі де 2 жылға дейін созылуы мүмкін. Қиындықты табысты еңсеруде қазірден бастап қолға алатын іс-шаралар маңызды рөл атқарады. Мемлекет басшысы және үкіметіміз дағдарысқа қарсы қажетті барлық шешім қабылдағанын баршаңыз білесіздер. Елімізде төтенше жағдай жарияланып, карантин режимі енгізілді. Қазақстанның барлық азаматтарын төтенше жағдай кезінде тиісті талаптарды бұлжытпай орындауға тағы да мен шақырамын. Ол әрқайсымыз үшін керек. Бұл әр азаматтың өз денсаулығын сақтау үшін қажет. Тарихымызда еліміздің басында мұндай ауыртпашылық талай рет болған. Оны баршамыз білеміз, әсіресе аға буын, біздің қатарларым жастарға түсіндіріп айту керек. Бірақ бұл жолғы қиындықтың орны оның бәрінен бөлек болып отыр. Осындай қиын қыстау кезеңде әрбір қазақстандық мемлекеттің қамқорлығын сезіну үшін қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз. Баршамызға қазір төзімділік керек, тәртіп қажет. Вместе с тем уже сейчас нужно смотреть на несколько шагов дальше, как будем мы выходить после вирусного периода. Мир уже не будет прежним. Изменяются все основные сферы государства и общества. Во-первых, все страны пересматривают свои экономические стратегии. Приоритетом будет самодостаточность, расчет на собственные ресурсы, надежность производственных и финансовых цепочек. Во-вторых, сформируются новые отраслевые приоритеты. Неэффективные сектора просто исчезнут, но другие окажутся лидерами, будут двигать экономику и давать работу людям. В-третьих, все масштабные кризисы связаны с циклической сменой технологического и экономического миропорядка. Этот кризис именно такой. Сейчас происходит слом старой модели, на смену приходит совершенно новый технологический уклад, основанный на искусственном интеллекте, больших данных, реальной цифровизации. Идет обустройство нового мира, и Казахстану необходимо занять в этом свое место. Многие правительства, бизнес-структуры уже просчитывают посткризисные стратегии. Конкуренция за будущее уже начинается на этом этапе. Не случайно тратятся в мире рекордные в истории суммы на поддержку экономики. Все понимают, что посткризисный период станет переломным. И никто не хочет оказаться в роли отстающего в этом соревновании. Казахстан также напряженно над этим сегодня работает. Вы знаете, что предыдущие годы мы вели серьезную работу, чтобы уйти от зависимости от сырьевых ресурсов, я всегда об этом говорил.
Поэтому были разработаны основные программы развития индустриализации, малого и среднего бизнеса, инфраструктуры, агропромышленного комплекса, социальные программы. Другой вопрос, как мы их исполняли, но все равно сделана огромная работа. Под эти программы выделялись большие ресурсы. Мы накопили значительный объем средств в Национальном фонде. Он сейчас спасает страну в период кризиса и спасает не в первый раз. Но этот фонд не беспредельный. Надо его использовать экономно и в крайних случаях. Все это позволит нам выстоять в самый трудный период. Но ситуация очень серьезная, и она быстро меняется. Это касается всего мира, в том числе развитых передовых стран. Поэтому требуются неординарные подходы к социально-экономическому развитию. В первую очередь реализовать комплекс антикризисных мер. Нужно проконтролировать каждый тенге, чтобы вся поддержка оперативно дошла до бизнеса, до населения и каждого человека. Уже сейчас необходимо запускать программы восстановления экономики, посткризисного развития страны, определить направление для наших базовых отраслей экономики будущего, развития городов и сел, социальной сферы, финансовой системы. Это и будет основным вопросом рассмотрения на сегодняшнем заседании Совета Безопасности. Настала пора посмотреть на Казахстан как на эффективную корпорацию, мы об этом и раньше говорили, которая должна управляться из единого центра по четкому плану, как стратегическому, так и операционному. Всем государственным управленцам, от сельского акима до члена правительства, нужно перестроить свою работу, добиваться каждому конкретных результатов на уверенном участке работы. Стране сегодня нужны решительные менеджеры, готовые принимать необходимые меры, чтобы обеспечить восстановление экономики, снижение безработицы, снабжение населения продовольствием и всем необходимым. Прошлые кризисы, экономический кризис 2008 года, экономический кризис и в начале нашей независимости, мы эту работу делали. Сейчас надо посмотреть, что мы делали, кое-что перенять. Своевременное формирование нового видения развития страны после кризиса 2020 года позволит нам не только выжить, но и получить преимущества и выгоды. И продолжать успешно реализовывать стратегию 2050. Я уверен, мы победим этот кризис, как побеждали раньше. Акимы, министры несут персональную ответственность. Правительство должно обеспечить контроль за эффективной реализацией всех госпрограмм, антикризисных мероприятий. Я обращаюсь сегодня ко всему нашему народу. Поддержать принимаемые меры, проявить единство, сплоченность и дисциплину. Все, что делается, делается для вас, дорогие казахстанцы, и ради вас.